Ассаламу алейкум ағайын, кеш жарық көз жарықты көрермен. Арнада қоғам сөзі ток шоуы эфир тізгінде мен Алихан Базарғали. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына арналған жолдауында заң мен тәртіпке қатысты атқарылу керек біраз істерді жіпке тізген еді. Бүгінгі бейбіт еліміздің заң жобаларына сүйенсек, тәртіп бұзғандарға қолданылатын ең бір жеңіл жаза түрі бұл айыппұл. Әрине, айыппұл да айдан алып салынбайды. Азаматтың айыбына қарай арқасына артылатын жүк десек те болады. Жалпы әсіресе қазір қысқы маусымда сақтық шараларын қадағалауға арналған іс-шаралар бүгінгі таңда көптеп жүргізілуде, жұмыс қызуда десек те болады. Ендеше аталған тақырыпты тарқатпас бұрын студия меймандарымен таныс болайық. Ардақ Қилыбайұлы, Өтенов Ардақ Қилыбайұлы, облыстық төтенше жағдайлар департаменті, азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері. Тұрарбек Ерсайынұлы, облыстық полиция департаменті, әкімшілік полиция басқармасы, әкімшілік практика бөлімшесінің аға инспекторы. Жонбай Райымбек Ризабекұлы, облыстық төтенше жағдайлар департаменті, мемлекеттік өрт бақылау басқармасының бас маманы. Қош келдіңіздер, құрметті спикерлер. Енді жоғарыда ғана тақырыпты таныстырып өттім. Ары қарата алдағы 40 минут уақытта осы тақырыпты тарқатпақ ниетте өздеріңізді шақырып отырмыз. Уақыт бөліп келгендеріңіз үшін біріншіден алғысым білдіремін. Жаңа енді жоғарыда айыппұл деп айтып кеттік. Жалпы тақырыпта бүгінгі айыппұл алсаң, айыбың әрине айыппұлда бостан бос салынбайды. Жалпы қазіргі жұмыстарда қысқа маусым келгеннен кейін жұмыстарда қызу үстінде, әсіресе осы жол көлік ережелеріне қатысты жұмыстар қызуда, біз білсек. Осы орайда енді Тұрарбек мырза, сұрақтың алғашқы өзіңізге бағытталады. Жалпы жол қозғалысы ережелерін бұзған азаматтарға қатысты ең жиі қолданылатын әкімшілік шаралар қандай бүгінгі таңда? Қазір жасалған жұмыстармен де бөлісіп өтсеңіздер. Жалпы әкімшілік, айтуыңыз орынды, әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасы кодексінің талабына сәйкес әр құқық бұзушылықтың ауыртпашылығы бойынша әр құқық бұзушылыққа жаза әртүрлі. Яғни ескерту түрінде, айыппұл түрінде, және қамаққа алу түрінде, немесе арнаулы бір атақтарынан, арнаулы бір құқықтарынан айыру жүзінде жазалар көрсетілген. Осы бойынша әр бапта әртүрлі. Мысалы, жол көбіне енді жол қозғалысы бойынша, қоғамдық тәртіп бойынша енді басым көпшілігі айыппұл салу. Сіз өзіңіз айтып жатырсыз ғой, жеңіл жаза түрі дейсіз. Бұл енді жеңіл жаза түрі деп айта алмаймыз. Бұл енді адамның жалпы түсінігіне жеткізу мақсатында айыппұл салынады. Ең осы құқық бұзушылық. Ең бірінші бұл енді атом кодексте біздің алдын алу заңдарында. Ең бірінші ескерту және профилактика, және одан кейін ықпал ету шарасы, және шарасын алу шарасы болып табылады. Яғни енді бұл қауіпсіздікті бұзған жағдайда да қолданылатын жаза түрлері де дәрежесіне сай өсе береді. Мысалы ескерту, айыппұл, мысалы қамаққа алу деген секілді. Жалпы осы шаралар әдетте қаншалықты өзінің ықпалын етеді осы тәртіпті сақтауға, қадағалауға? Енді ол ең бірінші айттым ғой, алдын алу. Ең бірінші бұл жерде полиция органдарының ең бірінші мақсаты қоғамдық тәртіпті сақтау және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету ғой. Сол бағытта ең бірінші ескерту. Ескертуге құлақ аспаған жағдайда айыппұл салу. Әртүрлі бапқа байланысты енді. Мысалы, анықталып тұрған бабына, анықталып тұрған құқық бұзушылықтың сараланатын бабына сәйкес айыппұл сомасы әртүрлі болады. Айыппұл сомасы ол ең бірінші бір МРП-дан бастап, бір айлық есептік көрсеткіштен бастап, жоғарыға дейін 500 айлық есептік көрсеткішке дейін, 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынатын болады. Заңды тұлғаға да және жеке тұлғаға да әртүрлі. Баптары сәйкес сараланады. Енді жалпы қазір қысқы маусым болғаннан кейін, жер тайғақ болғаннан кейін жол көлік апаттары да жиілейді. Ал енді бұл қысқы маусымда былай болғанда жалпы жыл басынан бері облысымызда жол ережесін бұзуға байланысты қанша құқық бұзушылық актілері тіркелді? Өткен жылмен салыстырғанда статистика жалпы қалай сөйлейді? Жалпы 2024 жылдың 11 ай қорытындысымен жол жүрісі қағидаларын бұзушылық бойынша 388 мыңнан астам құқық бұзушылық анықталып, ол бойынша 5 миллиард 328 миллион айыппұл салынып, оның 4 миллиард 706 миллионы өндірілді. Бұл жол жүрісі қағидаларына байланысты. Одан бөлек, жалпы қоғамдық тәртіпті бұзу бойынша 53 мыңнан астам құқық бұзушылық анықталып, ол бойынша да әр қайсысы бойынша жауапкершілікке тартылды.
Былтырғымен салыстырғанда 40%-ға артып тұр құқық бұзушылықтар, құқық бұзушылық саны. Бұл өкінішті әрине. Жалпы бұған не әсер етуі мүмкін дейсіз? Мүмкін деп ойлайсыз, осы салада жүргеннен кейін бір сарапшы ретінде пікір айта аласыз ба? Мысалы, қаладағы көліктердің саны артуы ма, немесе жүргізушілердің бір салғырттығынан ба? Иә, ол енді иә, мына көлік құралы Қазақстан енді Қазақстанда бар, жалпы Атырау облысының аумағында көлік құралы артты. Оны мойындау керек. Жалпы мына шетел автокөліктері бар, кіргізіліп жатырған, жан жақтан кіргізіліп жатырған, транзиттік көліктер бар, кіргізіліп жатырған және басқа да мына немен қатынайтын халықаралық нелерді біздің мына айыппұл санымызға да кіреді ғой, цифрымызға да. Халықаралық тасымайтын фуралар, солардың құқық бұзушылары. Онымен олар дың көбі бізде автоматический сертификация, мына жол жүрісі қағидаларын автоматты тәртіпте тіркейтін аппараттар бізде көбейді биылдан бастап, 2024 жылдан бастап. Былтыр бұрын осыған дейін Құлсары қаласында Арқан және Интегра құралдары Атырауда Сергек және Кордон болса, қазір Кибершериф, Трафик сканер және Оракл Инсайт дейтін құрылғылар сатып алынып, солар іске қосылды биыл 2024 жылдың ақпан айынан бастап. 28 Кибершериф жылжымалы көлік құралы, 15 трафик сканер күн сәулесімен энергия алатын жол бойында столбыда орнатылған. Және 8 Оракл Инсайт, бұл жасырын патруль дейміз, бұл ішкі істер министрлігінің нұсқауына сәйкес, және бағанағы 10-шы бұйрық дейміз, ішкі істер министрлігінің 10-шы бұйрығы бар, қоғам тәртіпті сақтау және жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуді ұйымдастыру бойынша сол бұйрыққа сүйене отырып жасалып отырған жұмыстар. Бұл ең бірінші жол көлік оқиғаларының алдын алу және қоғам тәртіпті сақтау бойынша. Солар көбейгесін жерде әлбетте құқық бұзушының көбейетіні анық. Сол себепті өсіп отыр деп ойлаймын. Рахмет, Тұрарбек Ерсайынұлы. Енді жаңа айтып кеттіңіз, шетелденген автокөліктер, транзиттер деп, енді ол туралы тоқталатын болсақ, әңгіме әріге кетуі мүмкін. Әрине, ол алдағы хабарларда бұл жөнінде біз айтатын боламыз. Өздеріңіздің ықпалдарыңызбен әрине. Ал жалпы ең жиі кездесетін құқық бұзушылықты айтып өте аласыз ба біздің облысымызда? Мысалы, осы жол жүрісіне байланысты көптеген жүргізушілердің, такси қызметкерлердің жүргізушілердің ережені сақтауына байланысты кейбір жағдай көңілі толмай жатыр. Енді қазақ болса өзіңе тиетін, немесе атыраулық болса өзіңе тиетін деген секілді. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Бұл ең бірінші, бағанағы ең бірінші бізден бір кездесетін жол белгіленген жылдамдықты асыру, яғни превышение скорости. Қаланың ішінде де немесе қала сыртындағы трассаларда белгіленген жылдамдықты асыру. Және бұл жол көлік оқиғасының бірден бір септігі, факторы сол. Және басып озу, қағидаларын бұзу, қарсы бағытқа шығу дейміз. Бұрын сплошной линия болса, айыппұл болса, қазір кодекске өзгерістер енгізіліп, сол кодекске сәйкес қазір ол көлік құралын басқару құқығынан айырылады. Трассадағы белгіленген жерден обгонға шыққан кезде, басып озу қағидаларын бұзған кезде 6 айға дейін көлік құралын басқару құқығынан айырылады. Рахмет, Тұрарбек мырза, толыққанды жауап болды деп ойлаймын. Енді артық мырза, өздеріңізге келсек, жалпы төтенше жағдайлар департаментінің қазіргі жұмыстары да қыз үстінде. Әрине, қазір жайық өзенінде қат белгілі деңгейде мұз қатты үстінде деген секілді. Бірақ енді өздеріңізге осы халыққа ескерту жұмыстарында үздіксіз жүргізіп жатсыздар. Жалпы қауіпсіздік ережелерін бұзған үшін айыппұл қандай жағдайларда салынады осы төтенше жағдайлар департаменті тарапынан? Иә, бізде осы Атырау облысы жол департаментінің тарапынан осы шомылу маусымы аяқталысымен осы қыркүйек қараша айларынан бастап, қыркүйек қазан қараша осы айларынан бастап қыс басталмай тұрып, енді жоспар жасақталып, жоспарға сәйкес департамент, біздің департамент басқа да мүдделі органдармен өзінің жұмысын бастады. Бұл дайындық шаралары, ол жаңағыдай түсіндірме жұмыстарын жүргізу, профилактика жұмыстарды күшейту, алдын ала қауіпсіздік ережелерімен таныстыру деген сияқты. Ол тек қана біздің департамент тарапынан емес, басқа да органдармен жаңағыдай жоспарға сәйкес білім беру объектілерінде, мысалы жасөспірім балалармен, оқушылармен деген сияқты білім беру басқармасына тапсырмалар берілген болатын. Және де полиция департаментімен бірлесіп жаңағыдай профилактика жұмыстарды атқару бойынша балық инспекция деген сияқты бар, жаңа ішкі саясат басқармасы, әртүрлі мүдделі органдармен өзінің тарапынан істейтін іс шаралар бойынша тапсырмалар беріліп, сол жұмыстар атқарылуда қазіргі таңда. Енді қазір енді күн суытып, осы желтоқсанның бірінші декадасынан бастап бізде енді облыс деңгейі, облыс бойынша мұз қата бастады. Енді бізде қазір соңғы жайық өзені қатуда. Енді жаға жақтарында мұздың қалыңдығы енді 5-6 сантиметрді құрайды. Енді орта жақтарында мұздың қалыңдығы 1-2 сантиметр, кейбір жерлерінде ағыстың болуына байланысты мұз қатқан жоқ әлі. Енді сондай қауіпсіздік шараларымен біз енді толыққанды
әлеуметтік желілер арқылы, баспа басылымдар арқылы, телерадио арқылы осылай халыққа жеткізудеміз. Енді көбісі білет. Енді бізде бас талапта жаңағыдай мұздың үстіне, қатпаған мұздың үстіне шықпау. Егер де ондай фактор болатын болса, я болмаса балықшылар мұздың үстіне шыққан жағдайда мұздың қалыңдығы өзінің қауіпсіз деңгейі болып, бізде бір адам үшін 10 сантиметрден жоғары. Егер де балықшылар топтап балық аулайтын болса, мұздың үстінде ол жаңағыдай 25 сантиметрден кем болса, мұздың қалыңдығы балықшылардың үстінде өздерін жеке құтқару құралдары болу керек, бізде құтқару жилеттері деген сияқты, жаңа шелтсе деп айтады, жіп, жаңағыдай аға таяқ деген сияқты 2 метрге жетпейтін сондай құрылғылар болған жағдайда олар өзін қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, мұздың үстіне жаңағыдай уайымсыз шыға алады. Бірақ жаңағыдай осы талаптарды орындамаған жағдайда осы әкімшілік кодексінің 412-ші бабы бойынша біздің департамент қызметкерлері әкімшілік жауапкершілікке тарта алады. Енді ол жерде әкімшілік жауапкершілік дегенде енді бізде енді ескерту қарастырылмаған ол баппен өткен жаңағы енді бірден ықпал ету шаралары жүргізуге асырылады. Енді ең бастапқысы 7 айлық есептік көрсеткіштен бастап, ол бізде 25.084 теңгені құрайды. Енді жаңағыдай 7 күн қысқартылған мерзімде 7 күннің ішінде 12.092 теңгені төлей алады. Және де ары қарай енді несіне қарай өсе береді. Жаңағыдай лауазымды тұлғалар, кіші кәсіпкерлер болса 10 айлық есептік көрсеткіш, орта кәсіпкерлерге 20 және ірі кәсіпкерлерге 60 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жаңа қауіпсіздік қағидаларын сақтамағаны бойынша. Енді Ардақ мұзы қазір көріп отырмыз. Жағалауда жайықтың бетіне біраз мұз қатқан секілді, енді бұны қардың еріп кетпеуінен қарап солай топшылаймыз ғой. Алайда байқасақ балықшылар да қазір жайық үстінде балық аулап деген секілді сондай жүр. Балалар да ойнап деген секілді сырғанап. Жалпы қазір мысалы маусым ашылды ма? Осы балыққа байланысты, жалпы мұздың үстіне шығуға байланысты. Қазір енді бізде әр өңірдің өзінің табиғи спецификасына байланысты. Мысалы бізде солтүстік және де Шығыс Қазақстан облыстарында күн оларда аяз ерте түсуіне байланысты олардың мұздың қалыңдығы 25-30-40 сантиметрге дейін барып қалады. Оларға енді мұз балық аулау жаңағыдай маусымы ерте басталып кетті. Ал бізде енді желтоқсан айы болса да мұздың қалыңдығы әлі өзінің тиісті қауіпсіз деңгейіне жеткен жоқ. Қауіпсіз деңгей бағанағыдай қателік етсеңіз минимум 10 сантиметр. 10 сантиметрден жоғары енді былай балықшыларға өзінің жаңағыдай енді олар бірнеше уақыт бойы мұздың үстінде жүреді деген сияқты, бір орыннан екінші орынға орындарын ауыстырады. Сол кезде мұздың үстінде жүрген кезде мұзға түсіп кеткен жағдайда жаңағыдай батып кетпес үшін олардың үстеріне құтқару құралдары болу керек. Ол жаңағы айтқандай олар мұзды оятады. Иә, мұзды кеседі. Сол жерде деген мұзды ою мүмкін, мұзды оятын арнайы құралғылар болуы мүмкін, қола болмаса жаңағыдай әртүрлі темірмен немен мұзды ұрып ою мүмкін деген сияқты. Сол кезде жаңағыдай әртүрлі қауіпті факторлар болады. Соған байланысты жаңағыдай жеке қауіпсіздік құралдары сол заң талаптарына енгізілген, қандай құралдар және де қай жағдайда үстеріне болу керек деген сияқты. Қазір енді ұсталды сондай жағдайлар, жаңағы ескертулерді ескермеді. Қандай жаза қолданады? Ескермеген жағдайда біздерде енді рейд барысында ондай фактілерлі болса балықшылар кездестірген кезде оларға жаңағыдай айыппұл салынып, сол жерден мұздың үстінен жағаға шығу туралы жаңағы ескертеміз. Мұздың үстінен енді шығарып жібереміз және де түсіндірме жұмыстарын жүргізіп. Енді ұсыныс беретініміз, егер де мұздың үстіне шығатын болса, қазір енді желтоқсан айының аяқталмайынша жаңағыдай енді бізде ауа райына байланысты енді қаңтарда күн суытады деген болжам бар. Қаңтар айынан бастап мұздың үстіне шығып, уже жаңағыдай құтқару құралдарымен қамтамасыз етілген жағдайда мұздың үстіне шығып балық аулауларына рұқсат. Яғни бұл қаңтардан бастап рұқсат етілуі мүмкін. Иә, бізде енді мынандай шомылу маусымы сияқты балық аулау маусымы деп ондай белгіленбейді талаптарына сәйкес. Бірақ жаңағыдай енді күнделікті мұздың қалыңдығы біздің департаменттің қызметкерлерімен күнде таңертең өлшеніліп, мына біздің 112 диспетчерлік қызметіміз бар ғой, сол диспетчерлік қызметтеріне ақпарат беріліп, сол жақтан тұрғындар ақпарат ала алады 112 номер арқылы мұздың қалыңдығы қандай деген сияқты. Біздің кезекшілік диспетчерлік қызмет Қазгидромет Атырау бойынша филиалымен де байланыста. Олар ақпарат өздерінің гидролог, метеоролог дейміз ғой, солар арқылы өздерінің жаңағыдай ақпаратты алып отырады, бірлесіп отырып сол қауіпсіз мұздың жағдайы бойынша ақпаратты тұрғындарға жеткізе алады. Рахмет Ардақ мұзы, жауабыңыз толыққанды болды деп ойлаймын. Бізде қазір аз ғана үзіліс. Қадірлі көрермен, ардан алыстамаймыз, біз сәлден соң қайта қосылатын боламыз. Қадірлі көрермен, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі ток шоуымыздың талқысындағы тақырып айыппұл алсаң айыбың деп аталады. Егер аталған тақырып бойынша көкейкесте сауалдарыңыз болса 71-22-95-68-26 теленөмеріне қоңырау шалыңыздар, немесе 878-620-35-32 телефон нөміріміздегі әлеуметтік желімізге өз сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Қазір Райымбек мырза, өзіңізбен жалғастырсам, жаңа әріптесіңіз су жөнінде, мұз жөнінде тың ақпараттармен бөлісіп өтті.
енді қазір жылты маусымы да басталды. Бұл жөнінде қандай жұмыстар атқарылды? Қысқа сонымен бастасақ. Қайырлы кеш, құрметті қала тұрғындары мен қонақтары. Жалпы Қазақстан Республикасының жаңа айыппұлдар бойынша айтып өтейін де бірінші. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің бізде 686-шы бабына сәйкес, бұл яғни азаматтық қорғау органдарының, уәкілетті органдарының ішіне негізделген кодекс. Яғни бұл кодексінің ішінде бізге қарасты 8 бап бар. Біз аталған баптармен осы департаменттің инженерлік инспекторлік жеке құрамы жұмыстар атқарамыз. Бұл баптар енді атап айтқанда 336, 359, 367, 410, 410-ның бірі, 411, 438 және де 589-шы баптар. Енді әр баптың негізі әр түрлі өзінің талаптары бар. Соларға енді қысқаша жеке-жеке тоқталып өтсем, енді бізде 336-шы бап бұл дегеніміз енді қалдықтарды жинап қою немесе жағу кезінде атмосфералық ауаны қорғау және өрт қауіпсіздігі жөнінде талаптарды сақтамау. Бұл дегеніміз енді жеке және заңды тұлғалар өздерінің банағындай территорияларында, мысалы аумақтарында, мысалы заңсыз бананы от жақса, ашық от жағып, мысалы атмосфералық ауаны ластаса, сол қоқыс өртеуі мүмкін. Иә, қоқыс өртеуі мысалы жеке тұрғын үйлерде. Сондайларда мысалы бізде әкімшілік кодексте жаңағы айыппұл қарастырылған. Бұл дегеніміз уже жеке тұлғаға 20, лауазымды адамдарға 50, шағын кәсіпкерлік субъектілерге 200, орта кәсіпкерлік субъектілер 300 болса, ірі кәсіпкерлік субъектілерге 500 айлық есептік көрсеткішінде айыппұл қаралған. Ал екінші бізде 359-шы бап. Бұл дегеніміз енді су шаруашылық құрылыстарын құрылғыларын және сумен жабдықтау, өртке қарсы жүйелерін бүлдіру. Бұл бапты біз әсіресе мына инженерлік инспектор жеке құрам профилактикалық бақылау жүргізген кезде, яғни нысандарды тексерген кезде қолданыламыз. Ол дегеніміз мысалы аталған бір нысанның аумағында бананды өрт сөндіру крандары дейміз ғой, гидранттар мысалы. Мысалы сол мекемеде төтенше жағдай болған кезде алғашқы су алу құрылғылары ғой, вот сол құрылғылардың жарамды болуын анықтайтын, яғни қолданылатын сол бағыттағы бабымыз. Бұл жерде енді лауазымды адамдарға 20, орта кәсіпкерлік субъектілерге 25, ал ірі кәсіпкерлік субъектілерге 50 айлық есептік көрсеткішінде айыппұл қарастырылған. Одан кейін бізде мына 367-ші бап бар. Бұл дегеніміз ормандардағы өрт қауіпсіздік талаптарын бұзу. Бұл жерде енді көбінесе біз мына жаз мезгілдерінде ормандарға жаңағындай пикник дейміз, енді шығамыз, демалысқа шығамыз отбасыларымызбен деген сияқты. Сол кезде мына ағаштардың қастарына, яғни бананды ашық от көздерін пайдаланады, кәуап дайындайды, басқа да сондай ашық от көздерін пайдаланған кезде сол бағытта қолданылатын бап. Бұл жерде енді бізде жеке тұлғаларға 10, лауазымды және шағын кәсіпкерлік субъектілерге 30, ірі кәсіпкерлік субъектілерге 150 айлық есептік көрсеткіште қарастырылған. Одан кейін бізде 410-шы бап бар. Бұл дегеніміз енді техникалық регламенттерге берілген талаптарды қоспағанда жалпы өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау болып табылады. Яғни бұл дегеніміз біз өзіміздің жаңағындай нысандар тексеріске барған кезде өзіміздің Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің 55-ші бұйрығы бар. Бұл жалпы өрт қауіпсіздік қағидалары. Осы аталған қағидаларға және де мына 198-ші регламентіміз бар өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша. Осы аталған бұйрық регламенттердің талаптарын сақталуын басшылыққа алатын статьямыз. Яғни бұл жерде ескерту жасауға немесе жеке тұлғаға 5, лауазы адамдарға 15, орта кәсіпкерліктерге 25, ірі кәсіпкерліктерге 50 айлық есептік көрсеткіш қаралған. Одан кейін бізде 410-ның бірі дейтін бар. Бұл дегеніміз енді өрт қауіпсіздік саласында аудит дейді. Бұл дегеніміз енді тек қана сараптама ұйымдарына қатысты. Бұл жерде мысалы аталған нысандар, мысалы ұйымдар, мысалы бір мекемеге өрт қауіпсіздік ережесі бойынша аудит береді. Мысалы біздерге ондай құжат түскен жағдайда біз ол мекемені бағанағыдай тексерістен бас тартқызамыз. Яғни ол уже аудиті болса, ол значит өрт қауіпсіздігі талаптарына сай деп саналады. Ал сондай өрт қауіпсіздігі талаптарына сай болып кейін ол нысанда өрт шыққан жағдайда олғанда айыппұл қарастырылған. Яғни сараптама ұйымына 30 немесе 50 және де жаңағы аттестатынан айыра отырып сараптама ұйымына 100 айлық есептік көрсеткіш ретінде айыппұл салынады. Одан кейін бізде 411-ші бабымыз бар. Бұл өрт қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін жарылу, өрт қауіпі және өрт қауіпті өнімдерді сақтау немесе өткізу. Бұл да жаңағындай тез тұтанатын заңсыз заттарды заңсыз сақтау болып табылады ғой. Бұл жерде де бағанағындай лауазы адамдарға 30, ірі кәсіпкерлік субъектілерге 100 айлық есептік көрсеткіш қаралған. Одан кейін бізде мысалы көбіне кездесетін 438-ші бап, бұл яғни арнаулы қызметкерлерді жалған шақыру.
мысалы біздің өзіміздің мына өрт сөндіру техникаларын жалған шақырса, ешқандай жалған ақпарат таратуса, ешқандай төтенше жағдай орын алған жоқ, но бірақ та жалған ақпарат берсе, ол бойынша да айлық есептік көрсеткіштер қарастырылған. Ол яғни жеке тұлғаларға 30 және осы баптың бірінші бабында көзделген құқық бұзушылық бір жылдың ішінде қайталанса, онда 50 айлық есептік көрсеткіш қаралған. Және де 16 жасқа бағанағындай толмаған балдар болса, жаңа жалған қоңырау шалса, онда ата-анасына 15 айлық есептік көрсеткіш ретінде айыппұл салынады. Одан кейін 589-шы бап бар. Бұл енді көліктердегі өрт қауіпсіздігін қағидаларын бұзу. Бұл жерде енді бағанағындай жүргізушілерге және жеке және заңды тұлғаларға 5 айлық есептік көрсеткіш ретінде қарастырылған. Жалпы инженерлік инспекторлық жеке құрамның жалпы осы кодексте басшылыққа алатын баптары осы баптар жалпы. Рахмет, Райымбек Мырза, енді айыппұл жөнінде жететін жеріңізге жеткізіп айттыңыз, толық бөлісіп. Енді мысалы мынандай мәселе қазір жылыту маусымына байланысты өздеріңізде ақпараттар жариялап, халыққа ескерту, үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатырсыздар, оны көріп жатырмыз. Енді мысалы қазір менің қолымда бар дерек бойынша 261 өрт оқиғасы тіркелген 2024 жылда. Енді бұның барлығы бір ғана типте емес, түрлі ситуацияларда болған өрттер ғой. Мысалы, бір құрылғыға көп құрылғылардың қосылуы, қарапайым ғана чайниктің газда қосып қалуы деген секілді. Енді бұл жерде жаза, айып бұл чайниктен емес, немесе құрылғыдан емес, адамнан ғой. Осындай жерде, мысалы, өрттің шығуына себепкер болған үйдің тұрғынына айып бұл салына ма, бір шара қолдана ма, ол өзінің үйі өртенген емес, ол біреудің мүлкіне көршілес үйге, мысалы, ол өрт шығу мүмкін, түрсіз жағы қанша деген. Сұрағыңызға рахмет. Әрине, бұл жалпы тұрғын үйде мысалы өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамау болып табылады. Бұл жаңағындай айтып өткенде біздерде бана 55-ші бұйрығымыз бар. Аталған бұйрықта өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бар. Біздер мысалы көбіне кездесетін қазір тұрғын үйлерде мысалы тамақты қараусыз қалдыру бар. Бұл бойынша да банағы ережеде көрсетілген. Біздер бұл бағытта айыппұл саламыз. Бағанағындай айтып өттім ғой, жеке тұлғаларға бағанағындай ескерту бар, немесе 5 айлық есептік көрсеткіш, орта кәсіпкерлерге бағана 50 айлық есептік көрсеткіштерінде айыппұл келеді. Жалпы өрттің негізі тұрғын үйлерде шығу себебі бұл ең біріншіден тұрғындардың өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан қарапайым. Мысалы, қазіргі кезде осы жылыту маусымында мысалы пештердің ақаулығы, мұржалардың бітелуі, осылардың барлығы тұрғын үйдегі өрт салдарын әкеліп соқтырады. Біздер енді қазір департамент тарапынан осы жылыту маусымында әр күн сайын осы тұрғындарға профилактикалық түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Аталған іс-шараға полиция департаментінен, еріктілерден, әкімшілік қызметкерлерінен барлығы жұмылдыра отырып, газ аймақ бар, барлығымыз үгіт насихаттан жұмыс жүргіземіз. Сонымен қатар осы облысымыздағы әлеуметтік осал топтарға жатқызылған үйлерге газ талдағыштар, яғни демеушіліктің көмегімен және де мына әкімшіліктердің көмегімен алынған бана газ талдағыштарды, түтін датчиктерін тегін орнатып, профилактикалық түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Рахмет, Райымбек Мырза, толыққан жауап болды. Тұраржан Мырза, өзіңізге оралсақ, мені қазір әлеуметтік желіде көзіме шалып жатыр. Жаңа жылдан бастап айыппұлдарында бәс артатын секілді емес, ол қабылданған заң, иә. Жалпы осы заң жобасында өзгерістер мен толықтырулар жөнінде өзіңіз толыққанды айтып өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Бұл әлбетте өсетіні айыппұлдың себебі айлық есептік көрсеткіш әр жылы әртүрлі үкіметпен бекітіледі. Соған сәйкес айлық есептік көрсеткіш өзгергесін жерде айыппұл сомасы да өзгеретіні анық. Оған бөлек біздің әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Атап айтқанда мына нелерге орташа жылдамдық деген ұғым енгізіліп жатыр. Орташа жылдамдық дегеніміз, яғни бір белгілі бір аумақтан, белгілі бір А пунктінен Б пунктіне дейін белгілі бір аумақтан ерте жету. Яғни сіз мысалы Атырау қаласынан Құлсары қаласына дейінгі мысалы 2 сағаттың ішінде жүріп өтуіңіз керек па? Сіз сағат жарым, 1 сағаттың ішінде жеттіңіз бе? Сізге айыппұл көзделеді. Ол қазіргі таңда тестовый режимде дейміз ғой, тестовый режимде Қазақстан Республикасының аумағында үш трассада енгізілді. Бұл Батыс Қазақстан Саратов, Батыс Қазақстан Самара, сосын Тараз Қайнар трассасында. Бұл біздің Атырау облысының трассасында пока жоқ. Бірақ олар осында пилоттық жоба ретінде. Пилоттық жоба, иә, қазір тестовый дейміз, пилоттық жобада тұр. Егер толықтай жұмысқа көшетін болса, Атырау облысының трассаларына орнатылуы мүмкін.
бірақ ол қарастырылып жатыр. Егер несиелетін болсақ, біз қосымша ол бойынша біздің полиция департаментінің және басқа да бұқаралық ақпарат құралдарының желілері арқылы хабарланатын болады. Қай трассаға және қандай қай уақыттарға жүру өту керектігі жөнінде. Сонымен қатар біздің манағы ең мұш көп кездесетін бұл бас жылдамдықты асыру дедім ғой. Жылдамдықты асыру бойынша бұрын біздің 10 МРП-дан 20 МРП-ға дейін, манағы 592 баптың бірінші бөлігі 40 сағаттан 20 сағаттан 40 сағатқа дейін екінші бөлігі және 40 сағаттан жоғары үшінші бөлігі болып болатын. Енді соған енді үшінші бөлігіне қазір өзгеріс енгізілді. Яғни 40 сағаттан 60 сағатқа дейін мына 592 баптың үшінші бөлігінің тере бірі деген ұғым енгізілді. Яғни манағы нені жылдамдықты одан сайын асырған сайын айыппұл сомасы да екі еселенеді. Яғни 140 мыңға дейін оның жартысы 73 мыңға дейін айыппұл сомасын арқалайды. Яғни 40 километр сағаттан белгіленген жылдамдықтан 40 километр сағаттан 60 километр сағатқа дейін жоғарылатқан жағдайда жүргізушілер яғни мына толық сомасы 140 мың, жартысы 73 мың айыппұл арқалайды. 50% қысқартылған тәртіпте. Сондай өзгерістер бар. Жаңа енді орташа жылдамдық деп айтқан жөнінде түсінсек, мысалы А пунктен Б пункте, мысалы Атырау қаласынан Атырау-Орал трассасына Индерге дейін қашықтық, мысалы Индер ауданына дейін, кентке дейін, мысалы 2 сағат жүріп барамыз норма бойынша. Ал егер сол Б пунктіне 1,5 немесе 1 сағатта барған жағдайда шара қолданады, айыппұл салынады. Сондай өзгеріс енгізіліп жатыр. Оны дәл мана айттым, қазір пилоттық жобада 3 трассада ертең қорытындысына қарап біздің облысқа да енгізіледі. Жаңа енді бұл облысымыздағы ең бір осы жол көлік оқиғасының себепкері болатын желмен жарысқан желқабыздардың жолында бір салынатын бір тұсау секілді. Түсінікті, рахмет. Енді Ардақ мырза, өзіңізге оралсақ, мысалы сіздердегі биыл білсек, биыл мысалы суға шомылу маусымы болған жоқ, иә? Иә, болған. Төтенше жағдайға байланысты, су тасқанына байланысты. Енді мысалы жыл аяғына дейінгі статистика қалай істерді? Қазір енді мұз қатты, мысалы адамдардың суға кетіп қалу фактілері тіркелді ме? Немесе жыл басынан бергі статистикалар қалай сөйлейді осы суға кетуге байланысты? Иә, бізде енді шынымен де жыл басынан бері енді бізде жыл бойына жаз қысқа қарамаймыз, профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Бірақ дегенмен осы атқарылып жатқан жұмыстарға қарамастан жылдың басынан бастап 2024 жылы 13 адам су айдындарына қаза тапты. Олардың 8-і бала, жасөспірімдер, 18 жасқа толмағандар. Енді өткен жылмен салыстырғанда біз өткен жылы 12 фактор келген болатын дәл сондай. Бірақ балалар саны 3 есеге аз, өткені былтыр 3 баланың жаңағыдай су айдындарының қаза табу фактісі орын алған болатын. Енді осы мезетке келетін болсақ, енді қыс мезгіліне, күз мезгіліне бізде мұндай фактілер енді орын алып жатады. Мысалға айтатын болсақ, күзгі мезгілде былтыр 42 және қараша айларында біз 2 факт болған болатын. Ол бізде Атырау қаласында және Ақжар ауылында балық аулау кезінде қайықтан аударылып түсіп, үстінде қалың киім болуына байланысты, құтқару жилеті болмауына байланысты жүзе алмай суға батып кеткен болатын ересек адамдар. Және де 2024 жылдың енді қыс айларының бастапқы кезі қаңтар айында естіген боларсың, Жұмыскер ауылының тұсында 2 жігіт автокөлікпен мұздың үстіне шығып кеткен болатын. Бір жігіт уақытылы дер кезінде автокөліктен шығып үлгеріп, жаңағы жүргізуші автокөлікпен мұздың астына түсіп кеткен болатын. Біздің жаңағы құтқарушы сүңгуірлеріміз жаңағыдай жүргізушінің денесін судың астынан 1 сағаттың ішінде алып шықты. Енді алып шығып жаңағыдай туысқандарына және полиция қызметкерлеріне тапсырған болатын. Бұл енді жаңағыдай негізі заң талаптарына сәйкес қауіпсіздік ережелеріне бойынша мұздың үстіне автокөлікпен шығуға мүлдем тыйым салынады. Бұл енді автокөлікпен тек шығуға болады, егер де жергілікті әкімшілік мұздың деңгейін қандай да бір қалыпты деңгейін жеткен кезде ол жерге арнайы белгілер қойып, осы жерден жаңағыдай автокөлік өтуге рұқсат етіледі деген арнайы белгілерді, знактарды қойғаннан кейін барып сол жерге автокөлікпен өтуге болады. Ал біздің енді Атырау облысының өңірінде ауа райы ондай қатты аяздар жоқ, сол себепті біздің мұздың қалыңдығы ондай деңгейге жетпейді. Енді біздің өңірге ондай мұздың үстіне шығу тән емес автокөлікпен. Енді мұздың олай қатты болуына да байланысты өндіріс мекемелерінде түтін шығатын, бір жылдан шығатын түтіндерді әсер етуі мүмкін ғой. Жалпы климаттың өзі де бізде жылы деген секілді. Иә, ол біздің мұздың қалыңдығы енді максималды қалыңдығы енді бізде кездесетін 25-30 сантиметр сол. Жалпы тіркелген максималды қалыңдығы осы. Иә, сол. Иә, әр кездерде әртүрлі. Мысалы бізде Ақтөбе облысы мен басқа да облыстармен шектесетін аудандарда мұздың қалыңдығы жоғарылайды.
бірақ біз жайықта енді әр жерден байланысты, кейбір жерлерінде жаңағыдай 20-25-30 сантиметрлер болады, кейбір жерлерінде мұз мүлдем қатпайды деген сияқты, ол жаңағыдай ішіндегі жылы ағыстарға байланысты, теріс ағыс деген сияқты, осы қатты ағыстарға байланысты сол мұздың қатпауы да мүмкін. Қатқан жағдайда да ол жаңағыдай 2-3 сантиметр, 5 сантиметрге дейін барады. Және де ол жаңағыдай қаза тапқан адамдарды айтып отыр ғой статистика ретінде, және де құтқарылған адамдар да бар бізде, осы профилактика жұмыстарының басында мысалы мұздың үстіне өтіп бара жатып суға түсіп кеткен деген сияқты, я болмаса көпірден секірген жаңағыдай адамдарды бізде құтқарушылар жылдың басынан бастап 10-нан астам адамды құтқарды. Енді бізде енді осы мезгілге байланысты былтыр осы көктем айында 7 наурызда 2 жасөспірім орталық көпірдің фок жақ бетінен қарама қарсы бетіне өту барысында майнаға түсіп кеткен болатын. Енді ол жерде енді куәгерлерін уақытылы көріп құтқарушыларды шақырып сол жерде құтқару жұмыстарын жүргізіп екі баланы аман алып қалды. Рахмет Ардақ мырза. Енді Райбек мырза, жалпы айыппұл әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша айыппұлдың ең төменгі және ең жоғарғы суммасы қандай? Мен мысалы енді қарапайым білмейтін сияқты, минимум мен максимум төтенше жағдайларды бұзғаны үшін. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы біздер енді біздің бағанағы айтып жоғарыда айтып өткендей баптарымызда біріншіден 5 айлық есептік көрсеткіштен бағанағы 500 айлық есептік көрсеткішке дейін қаралған. Енді біздер енді 500 айлық есептік көрсеткіштерді көбінесе мына ірі кәсіпкерлік субъектілерге, мекемелерге салынады. Бұл яғни көбінесе мына біздер инженерлік инспекторлық жеке құраммен бағанағы профилактикалық бақылау тексеріс болған кезде жүзеге асырылады. Біздер енді жалпы әкімшілік істі біздер екі бағытта жүзеге асырамыз. Бұл жаңағы өрт оқиғасы бойынша болса, екіншісі мына тексеріс арқылы. Біздер енді тексерісті ол енді біздер енді өзіміздің жоспарымыз бар, бірінші және екінші жылдыққа арналған. Сол жоспардағы мекемелерге ғана тексеріс жүргізіледі. Ол тексеріс жүргізілгенде өрт қауіпсіздігі сақталуы бойынша барлық жан-жақты қаралады. Және де ол бұзушылықтарды жою бойынша ұйғарымдама беріледі. Табылған кемшіліктің несіне көлеміне байланысты. Одан кейін, если ол мекеменің басшысы бұзушылықты уақытылы орындамаса, біздер жаңағындай әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 462 бабының 3-ші тармағына сәйкес сот органдарына жолдаймыз. Біз бұл бойынша біздерде жыл басынан бері 13 іс құжаттар сотқа жолданып, қазіргі уақытта 4,568,000 теңге әкімшілік айыппұл салынды. Одан бөлек енді өрт бойынша жаңағындай тұрғын үйлерде, басқа да жерлерде өрт болған жағдайда жаңағындай жеке тұлғаларға 5 айлық есептік көрсеткіштен бастап айыппұлдар салынады. Рахмет Раймек мырза, рахмет құрметті спикерлер, бізге берілген уақытта өз аяғына жетіп қалыпты. Енді осындай төтенше жағдай, осындай қызу жұмыс арасынан уақыт тауып студиямызға келіп осы бүгіндегі маңызды ақпараттармен бөліскендеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Тыныштық болсын, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Қадірлі көрермен, бүгінге осы. Апта айналып қайда жолыққанша аман сау болыңыздар.